80-ші жылдардың соңы болатын. Ауыл іші у-шу, уақыт қат-қабат. Біреудің тойы, біреудің азасы. Қарапайым тіршілік. Ауыл шетіндегі қора-қопсын жөндеп жүрген Әбдірахман ақсақалға сол күні көрші ауылдан бейтаныс жігіт келген. Орта бойлы, қоңыр күрте киген, қалтасынан шылымын алып, үнсіз тұрып. Ақсақал, сіздің бір ескі танысыңыздың сәлемі бар деді. Бір кезде сізден біраз сом қарыз алған жігіттің аманатын жеткіз деп тапсырған. Аты Сейітжан. Осы есімді естігенде Әбдірахман шалдың қолындағы балғасы сылқ ете түсті. Баяғы ел ішінде көптің аузынан кеткен оқиға еді. Сол бір жылы, 83-ші жылдың күзі болатын, Сейітжан есімді жас жігіт қалаға көшеңдеп, жұрттан қарыз сұрап, әлдебір ескі москвичті мініп кеткен. Содан қайтып оралмаған. Сол кезде жұрт ішінде қарыз алып, қашып кетті деген сыбыс тараған. Ал ең көп соманы берген осы Әбдірахман еді. 20 000 сомға дейін қарыз бергенін ел ұмытпаған. Бірақ ақсақал сол күннен кейін бұл әңгімені қозғамайтын болған. Не дейсің, қарағым, деді ол, ескі сырын қозғап. Сейітжан тірі ме екен? Тірі, бірақ алыс жерде. Сәлем айтып жатыр, қарызын қайтарамын деп. Бірақ кешігіп қалған үшін кешірім сұрайды деп бейтаныс жігіт конверт ұсынды. Конвертті алған шал сәл кідіріп ашты. Ішінде 20 жаңа 10 000 теңгелік жатқанын көрді. Ауыр күрсінді. Санына бір ұрды. Қайран Сейітжан. Енді осы ақшаның артына не тұр екен, деді күбірлеп. Дәл сол сәтте ауыл арасындағы ескі милиция бөлімінің бұрынғы қызметкері, бүгінде зейнеткер Қазбек аға өтіп бара жатқан. Бұрыннан Әбдірахман шалды сыйлайтын еді. Сәлем беріп еді, шал қолын бұлғады. Әй, Қазбек, бері келші. Саған бір әңгіме бар. Сөйтіп Қазбек екеуі шай үстінде әңгімені тарқатуға отырды. Шай үстінде Қазбек аға мән жайды ести сала таңданды. Түсінсем бұйырмасын. Мына Сейітжан тірі дейсің бе? Ақша қайтарыпты. Қанша жыл өтті? 30 жыл болды ғой. Әне соны айтам, деді Әбдірахман күрсініп. Сол жылы жігіттердің бәрі қалаға кетуге құмар болған шақ. Үй аламын, тірлігімді бастаймын деп сұрады ғой. Ешкімге қарыз берме деп апамыз да айтып еді. Бірақ қайран көңіл. Адамды ішкі түйсік алдамайды, деді Қазбек аға ойланып. Ал мына жігітті білесің бе? Жіберген адам кім? Жоқ, бұрын көрмегенмін. Қаладан келіп тұр. Аты жөнінде дұрыстап айтқан жоқ. Конвертті тастап кетті. Қызық, деп Қазбек аға темекісін тұтатты. Менің есімде сол жылдары бір оғаш оқиға болған. Сейітжанның қарыз мәселесі емес. Бір жігіттің өлімі еді ғой. Рас айтасың, деді шал жай дауыспен. Ауыл шетіндегі тастанды үйде бір жігіт өліп табылған. Соның артынан Сейітжан жоғалып кетті. Сол қылмыстық іс қозғалған еді. Мен жас лейтенант болатынмын. Тіпті Сейітжанды іздеді де. Бірақ ештеңе таппадық. Жабулы қазан жабулы күйінде қалды. Әбдірахман орнынан тұрып конвертті қайта ашты. Енді қара. Ақшаны қайтарған екен. Бірақ сонша жылдан кейін. Неге дәл қазір? Әлде бұл ақшаның артында басқа сыр бар ма? Қазбек аға ойланып қалды. Сәл үнсіздіктен соң. Ақсақал, мен бір ескі танысты білуші едім. Қалада жұмыс істейді. Бәлкім, мына жігіттің кім екенін біліп берер. Егер келсең, кешікпей бір тексеріс жүргізейін. Өз еркің, балам. Көңілім бір түрлі күпті болып отыр. Шай үсті аяқталарда сырттан қара көлеңке түсіп, даладағы күннің де батып бара жатқанын аңғарды. Сол сәттен бастап Қазбек ағаның ішінде де бір күдік оянған еді. Келесі күні таңертең Қазбек аға көне Волга көлігіне мініп қалаға тартты. Қалада ішкі істер органдарында бірге қызмет еткен досы Мұратбек бар еді. Қазір зейнетке шықса да, бұрынғы байланыстары жетерлік. Күн көтеріліп, қалаға жеткенде бірден Мұратбектің үйіне беттеді. Ескі достардың кездесуі ұзақ аман саулықпен басталды. Әй, Қазбек-ай! Саған не болды? 10 шақты жылдан бері ізім қаймедің ғой, деп қарсы алды Мұратбек. Бауырым, ауылда уақыт тез өтеді. Бірақ бір қызық істің соңынан келдім, деді Қазбек аға. Шай үстінде Қазбек бар болған жайды,
Әбдірахман шалға жеткен сол бір жұмбақ қарызды айтып берді. Сосын әлгі жігіттің түр әлпетін сипаттап, конверттегі белгісіз қолтаңбаны көрсетті. Мұратбек терең ойға шомып, баяу сөйледі. Қызық екен. Бәлкім, мынадан бірдеңе шығар. Қазір біздің ескі базаға қарап көрейін. Кезінде Сейітжанның ісі жабылғанымен, архивте жазба қалған болуы керек. Мұратбек бір ескі компьютерді қосып, баяғы әб базасының архивінен іздеуді бастады. Біраз уақыт өткен соң көзілдірігін киіп, экранға үңілді. Таптым, деді бір сәтте. Міне, мынаны қара, сол жылғы іс. Марқұм болған жігіт Ермек Сапарғалиев, өлімнің себебі анықталмаған, белгісіз адам қолынан қаза тапқан деп жазылыпты. Куәгерлер жоқ. Ал Сейітжан із-түссіз кеткен, күдікті ретінде қарастырылған, бірақ дәлел жетіспеген. Қазбек аға терең күрсінді. Ойлап отырсам, бұл кездейсоқтық емес. Ақшаның дәл осы кезде қайтарылуы бір белгі. Әлде артында біреу тұрма екен? Бәлкім, деді Мұратбек. Менің ойымша, мына жігітті анықтау керек. Қалалық бейне бақылау арқылы. Қай күн, қай уақытта келгенін білсең болды. Ауылдағы дүкеншіден сұраймын, камералары бар еді. Дұрыс, ақсақалға сәлем айт. Егер қаласаң, мен де барайын. Әліптің артын бағып көрейік. Бір шетін шығарып алармыз. Осылай келісіп, Қазбек аға ауылға қайтаттанды. Көңілінде көлеңкелі сұрақтар, ойында ескі қылмыстың көмескі ізі тұрды. Ауылға жеткен соң Қазбек аға уақыт оздырмай дүкенші Розаға соқты. Әлгі жігіттің келген күнін анықтап, бейне камера жазбасын көруге келіскен. Аға, қапыда қарап отырмай жазып қойғанмын. Мына күні бейсенбіде түстен кейін келген. Бейне жазбаны міне деп флешкаға көшіріп берді Роза. Үйге келе сала, жазбаны ескі ноутбуктен қарап отырды. Камера бұрышынан анық көрінді, орта жастағы, қысқа қара курткалы, спорттық қалпақ киген жігіт. Жүзі таныс емес, бірақ жүрісі, қимылы бір түрлі біреуді есіне салғандай. Қазбек аға ойланып отырды. Бірдеңе маза бермеді. Сосын баяғы Сейітжанның отбасын есіне түсірді. Оның артында бала шағасы бар ма еді? Ермек қаза тапқаннан кейінгі жылдары бәрі тозып кеткендей болып, хабар ошарсыз кеткен еді. Кенет ойына сап ете қалды. Сейітжанның бір ұлы бар еді ғой. Кішкентай кезінен танығанмын. Есімі Жандос болатын. Қазір жас шамасы тура келіп тұр. Әлде сол бала ма екен? Осы ой маза бермеді. Түнімен дөңбекшіп, таң ата ауыл әкімнің кеңсесіне барды. Асқаржан, саған бір сұрағым бар, деді әкімнің хатшысына. Баяғы Сейітжанның ұлы қайда жүр? Хабар бар ма? Асқар ойлана келіп. Аға, расында да Жандос бар. Қаланың өзінде жұмыс істейді дейді. Кейде келіп кететін көрінеді, анау үлкен апайының үйіне. Қазір анасы да қайтқан. Қазбектің ойы бекіді. Демек, әлгі жігіт сол болуы әбден мүмкін. Бірақ не үшін келген? Не себептен әкесінің ескі қарызын өтеуге бел буды? Қазбек аға Мұратбекке телефон шалды. Досым, менің бір ойым бар. Көп ұзамай қалаға барамын. Бір адамды тексеру керек. Кел, күтемін, деді Мұратбек. Бәлкім, осы істе үлкен бір жұмбақ шешілер. Күн бата Қазбек аға жолға шықты. Ескі Волганың моторы күрілдей, қара жолмен қалаға қарай ағылды. Ескі қарыздың артында жатқан шындық біртіндеп жақындай түскендей болды. Қалаға келісімен, Қазбек аға бірден Мұратбекпен кездесті. Екеуі ұзақ әңгімелесті. Бұрынғы тергеуші досы бірден істі қолға алды. Демек, сеніңше әлгі келген жігіт Жандос па? Деп сұрады Мұратбек. Иә, соған ұқсайды. Әкесінің қарызы есінде қалған сияқты. Әлде біреулер арандатып отырма екен, деді Қазбек. Мұратбек өзінің бұрынғы байланыстарын пайдаланып, Жандостың жұмыс орнын, тұрған мекен жайын анықтады. Түстен кейін екеуі сол жаққа беттеді. Кешкілік, қала шетіндегі ескі 5 қабатты үйдің ауласында Жандостың өзі кездесті. Спорттық киімде, иығында шағын сөмке. Жандос, деді Қазбек жақындап. Жігіт жалт қарады. Сіз Қазбек аға ма едіңіз? Деп сәл тосылды. Иә, мен. Біраз сөйлесейік пе? Жандос үнсіз басын изеді.
Жақын маңдағы кішкентай шайхананың бір бұрышына жайғасты. Ұзақ үнсіздіктен соң Қазбек әңгіме бастады. Әкеңнің қарызы үшін келдің бе? Жандос басын изеді. Көзінде жылт еткен мұң бар. Иә, аға. Шындықты естідім. Анам қайтқан соң үйді жинап жүріп, әкемнің ескі дәптерін тауып алдым. Сол жерде Ермек ағайға болған оқиға, қарыз туралы жазылыпты. Өзімді кінәлі сезіндім. Әкемнің атын адал еткім келді. Қазбек ауыр күрсінді. Балам, ол баяғы іс. Сенің еш кінәң жоқ. Ол кезде заңсыз ойын, қылмыс көп еді. Ермектің қазасына да кім кінәлі екенін біз анық білеміз. Бірақ қайғы жұрттың жадында қалады. Жандос көзіне жас алып, қарызды өтеп кеткім келді. Жаным жай таппай жүр, аға. Сол сәтте Мұратбек сөзге араласты. Ең бастысы, сен адал азамат бопсың. Бүгінгі ниетің ерліктің белгісі. Бірақ сені арандатып жүргендер болмасын. Ауылға барғаныңды біреулер біліпті. Жандос таңырқай қарады. Ешкімге айтқан жоқ едім. Сол жерде екеуі жас жігітке қылмыс әлемінен алыстап, адал өмір сүр деген ақыл айтты. Қазбек аға жүрегіндегі ауыр жүктен арылғандай сезінді. Міне, бір дәуірдің қарызы осылай, ар-ұят пен адамдықпен өтелді.